Шығыс Қазақстан облысының Үржар ауданындағы 76 ардагер Алакөл жағалауына аттанды. Олар бұл жердегі демалыс орындарының бірінде 5 күн бойы тегін тынығады. Мұндай игілікті шараны жергілікті билік өкілдері алғаш рет ұйымдастырған. Тегін демалуға жолдама алғандардың ішінде аудандағы барлық 27 ауылдық округтің қазыналы қариялары бар. Тізімге негізінен ауылдағы ардагерлер кеңесінің төрағалары, еліміздің дамуына еңбек сіңген қариялар, тыл ардагерлері енген. Олардың демалыс базасындағы әр күні қызықты өту үшін арнайы бағдарлама әзірленген. Зейнеткерлер Алакөлдің жағалауында серуендеп, қалаулары бойынша әртүрлі спорттық шараларға да қатыса алады. Кітап оқып, шахмат ойнауға да барлық жағдай жасалған. Ал кешке жергілікті өнерпаздардың концертін тамашалайды. Сонымен қатар ардагерлер медициналық тексеруден де өтеді. Бұл үшін демалыс базасына аудан орталығынан жылжымалы медициналық кешен келген. Сол комплексінің ішінде УЗИ аппараты бар, лабораториясы бар, жаңағы рентген аппаратурасы бар. Бүгінгі күні 8 дәрігер осында келіп отыр, қабылдаулар жүргізеді. Бүгін енді облыс басшысының өзі деген бізді құрметтеп, құттықтап, бізге жақсы денсаулық тілеп жатыр, бұның өзі де бізге деген құрмет. Бізге енді көп керек жоқ қой үлкендерге. Біздің еңбегімізді бағалап, осындай жерге алып келіп, осындай құрмет көрсеткендеріне көптен көп рахмет айтамыз.